Рахмет, әрқашан шаңырағымыздың жанымызда гүл болып жүретін аналар, арулар аман болыңыздар. Мөлдір, жұбайым, гастрольге шығайын деп жатырмын. Өзім енді осыдан 10 жыл бұрын гастрольдік бағдарламаға шығып бастағам. Сол кезде енді үйленген уақытымызда маған айтты, сенімен бірге гастрольге шығайыншы деді. Енді әйел адамның арманы ол, күйеуінің қасында жүру, бүйтіп жаңағыдай, қасында жүрсе мәз болып жүреді. Сосын енді біз еркектер, как всегда білесіңдер, әйтеуір бірдеңе іздеп тауып атамыз ғой, апармаудың амалы енді. Мен айттым, біздің жақта батыста жоқ, енді келін болып түскеннен кейін қасына ертіп жүру. Келін болып түстің ба, үйге отыр деп жаңа. Жоқ, мен сенімен бірге шығайыншы деп қоймады. Сосын ішімнен ойладым, мынаны енді бір үйге қалай отырғызып кетсем екен, бір 3 жылға отырғызып кетейін ба деп. Негізі сендер понятияларың күшті негізі ғой. Сөйтіп тұңғыш қызымыз әдемі дүнияға келді. 3 жыл әдемімен үйде отырды. 3 жылдан кейін маған айтады, әдемі 3-ке толды ғой, енді гастрольге шығайыншы сенімен деді. Деген сол еді, екінші қыз дүнияға келді. Онымен отырды. 6 жыл болды үйде отырғаныма, сенімен енді бір шығайыншы деді. Сөйтіп отырғанда 3-ші қызымыз дүнияға келді. 9 жыл болды үйде отырғаныма, сенімен бір шығып қайтайыншы гастрольге деді. Мен айттым, 3 қызды өмірге әкелдің ғой деп, ұл тауып берші дедім. Әйел адам алдына бір цель қояма. Айттым ғой, никогда задний ход жоқ, только вперед деп жаңа. Ұлды да тауып берді, әйтеуір, Аллаға шүкір. Сөйтіп, осы гастрольге 15 күн қалып кетейін деп атырғамыз. Маған айтады, Нұриман да 3 жасқа толды ғой, сен мен гастрольге шығайыншы дейді. Қарап тұрсам, 15 күн қалып. Да, 5-шіге не успею. Не істесем екен деп ойлап тұрып айтты. О, сені гастрольге алып кетемін. Сен жанымда жүрмеші, сен сахнаға шықшайшы дедім. Сахнаға шық. Сен бірдеңе үйреніп ал. О, домбыра мен гитараны үйреніп атын біліп тұрмын ғой. Ең қиын қандай аспап бар? Пианино үйреніп алшы дедім ғой. Пианино үйреніп алды, мен жанымда тартып алшы, мен ән айтайын, керемет болады деп. Үйрене алмайды деп жүрмін ғой. Сөйтсем 10 күннен кейін келіп тұр, үйреніп алдым деп. Қарасам тартып отыр. Сөйтіп, уәде гастрольге алып шығып едім. Қай өңірге барсақ та жылы қарсылап жатады осы бір әдемі әнімізді. Осы Астана қаласында да неге алып шықпасқа деген ой туындады. Мөлдір, қарсы алыңыздар. Мечта сбывается. Енді дұрыстап тарт енді Мөлдір. Тарта алмай қалып, 5-шімен отырып қалма деп атырған ғой да. Одан кейін шанс қашан болады. Үш айдан бері осы музыкамен ұйықтаймыз, осы музыкамен тұрамыз. Осы бүгін концерт бітсе үйдің іші тынышталатын шығар деген ойда тұрмын. Біз Мөлдір екеуміз 2002 жылы Астана қаласында таныстық. Жалпы енді елордамыз осы Астана болған қандай тамаша. Қаншама жастар Қазақстанның түкпір-түкпірінен келіп, өздеріне шаңырақ көтеріп, отбасы болып жатыр. Біз де солардың біріміз. Мөлдір ол кезде агротехникалық университетте оқиды. Мен енді Астанаға келіп отырған уақытым. Бірақ ауылдан келген ғой, түр қап-қара. Бірақ вкус күштенді. Көзім Мөлдірге түсіп тұр ғой. Сөйтіп Мөлдірдің қасына барып айттым енді. Ауылдан үйренген сөзіміз ғой енді. Мөлдір, мен сізді ұнап қалдым, жүрейік дедім ғой. Сөйтіп не керек, артынан 8 ай жүрдім. Қараған жоқ. Мөлдірге ренжімеймін енді. Ол кезде Мөлдірге қарамақ түгіл мен өзім айнаға қарап қорқам. Қой енді қашанғы жүрем, 8 ай болды. Кетіп бара тұрғанды айтып келейін, іздеп қалар деп. Әдеби тілмен сөйлеп көрейін деп Мөлдірдің алдына келдім. Мөлдір, сіздің жүрегіңіз мені қаламады. Түсінем, сау болыңыз. Сүйгеніңмен бақытты бол деп қоям үші. Ол тілек па, қарғыс па түсінбедім. Жақсы Мөлдір, қош бол деп бұрылдым да, ішімнен ойлап қоям, неге айттым? Ең 4 ай шыдағанда 1 жыл болатын еді ғой деп. Кетейін деп кете алмай тұр едім, бір кезде Тұрсынбек деді. Мама дедім ішімнен. Бұрылдым да, Незат деппін ғой. Сөйтсем бұл жақта Незат деген сөз жоқ екен ғой. Ау дейді, не айтайын деп едім деп. Сөйтсем айтады, сіз маған ұнайсыз, мен сені сүйем деді ғой. Жүрегім орнынан қозғалып кетті ғой.
8 айдан бері күтіп жүрген сөзім ғой енді. Үйге келдім, құлағымда бір мелодия. Сол мелодияға бір сөз жазыла салып, аяқ астынан бір ән шығып кетті. Негізі әр ер азаматтың өзінің сүйіктісінде бір әні болады екен. Біреулері өлең шумағын жазады. Біреулер айтқан шығар, біреулер айтпаған шығар. Айтпағандар үйге барып мазалап жүрмеңіздер, әнің бар екен ғой деп жаңа. Сөйтіп осы әнді мен ешқай жерде орындамағам. Бүгін енді сәт түсіп отыр екен, шығармашылық кеш болғасын. Мөлдірімсің. деп атсам мен. Өз 8 ай қарамағаннан кейін есіңе түсіп кетсе ештеңе айтқың келмей қалады екен жаңа. Қабыл алыңыздар. Сағынышым аңсар әнім, аңсағаным сенсің жаным. Мөлдірейді жанарларың, сен арманым, ағардағым. Өзіңде тағдырым, жан шуағым, көзіңнен көремін таң шырағын. Елігім, серігім бола білші, өмірде кездескен бал шынарым. Жанымда сен, таңымда сен, көңілдің көктемі бағымда сен. Білермісің, сүйермісің, сен менің сүйіктім, мөлдірімсің. Таныстым өзіңмен, табыстым сөзіңмен, аңсаған аяулым-ай. Нұр көріп көзіңнен, сағыныш сезіммен, сен ойлап ояндым-ай. Сен ойлап сағынам, көрмесем жабығам, қайдасың ізгі арманым. Қасымнан табылшы, сен ойлап сағыншы, мөлдірім қызғалдағым. Өзіңде тағдырым, жан шуағым, көзіңнен көремін таң шырағын. Елігім, серігім бола білші, өмірде кездескен бал шынарым. Жанымда сен, таңымда сен, көңілдің көктемі бағымда сен. Білермісің, сүйермісің, сен менің сүйіктім, мөлдірімсің. Ла-ла-ла-лем, ла-ла-ла-ла-лем, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лем, ла-ла-ла-лем, ла-ла-ла-ла-лем, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лем. Жанымда сен, таңымда сен, көңілдің көктемі бағымда сен. Білермісің, сүйермісің, сен менің сүйіктім, мөлдірімсің. Сен менің сүйіктім, мөлдірімсің. Сен менің сүйікті, мөлдірімсің. Сен менің сүйікті, мөлдірімсің. Мөлдір Мұқанова. Маған берсеңіз болады? Өз негізі Мөлдір енді мына сахнаға шығып жатсын, ән арнап жатырмын, енді пианино ойнап жатсын. Микрофон берейін, бірден айтасың ба? Айтпайсың ба? Іштеңе айтпайым дейді. Мен пока енді айтып үйренген жоқ, тартып үйреніп жатыр. Әдейі айтам осылай. Микрофон берейін, бірдеңе айтасың ба деп. Сөйтсем, жоқ, айтпайым. Ішімнен ойлаймын да, үйде де солай болса ғой деп жатыр. 15 күн қалып кетейін деп жатырғанбыз. Маған айтады, енді Нұриманда 3 жасқа толды ғой, сен мен гастрольге шығайыншы дейді. Қарап тұрсам 15 күн қалды. Да, 5-шіге не успею. Не істесем екен деп ойлап тұрып айтып, о, сені гастрольге алып кетем. Сен жанымда жүрмеші, сахнаға шықшайшы дедім. Сахнаға шық,
Сен бірдеңе үйреніп ал. Домбырамен гитараны үйреніп алатын біліп тұрмын ғой. Ең қиын қандай аспап бар? Пианино үйреніп алшы дедім ғой. Пианино үйреніп алды, мен жанымда тартып алшы, мен ән айтайын, керемет болады деп. Үйрене алмайды деп жүрмін ғой. Сөйтсем 10 күннен кейін келіп тұр, үйреніп алдым деп. Қарасам тартып отыр. Сөйтіп уәде гастрольге алып шығып едім. Қай өңірге барсақ та жылы қарсылап жатады осы бір әдемі әнімізді. Осы Астана қаласында да неге алып шықпасқа деген ой туындады. Мөлдір, қарсы алыңыздар. Мечта сбывается. Енді дұрыстап тарт енді Мөлдір. Тарта алмай қалып, 5-шімен отырып қалма деп атырған ойда. Одан кейін шанс қашан болады. Үш айдан бері осы музыкамен ұйықтаймыз. Бір кезде Тұрсынбек деді. Мама дедім ішімнен. Бұрылдым да Низат деппін ғой. Сөйтсем бұл жақта Низат деген сөз жоқ екен ғой. Ау дейді, не айтайын деп едім деп. Сөйтсем айтады, сіз маған ұнайсыз. Мен сені сүйем деді ғой. Жүрегім орнынан қозғалып кетті ғой. 8 айдан бері күтіп жүрген сөзім ғой енді. Үйге келдім, құлағымда бір мелодия. Сол мелодияға бір сөз жазыла салып, аяқ астынан бір ән шығып кетті. Негізі әр ер азаматтың өзінің сүйіктісінде бір әні болады екен. Біреулері өлең шумағын жазады. Біреулер айтқан шығар, біреулер айтпаған шығар. Айтпағандар үйге барып мазалап жүрмеңіздер, әнің бар екен ғой деп жаңа. Сөйтіп осы әнді мен ешқай жерде орындамағам. Бүгін енді сәт түсіп отыр екен, шығармашылық кеш болғасын. Мөлдірімсің. деп атсам мен. Өз 8 ай қарамағаннан кейін есіңе түсіп кетсе ештеңе айтқың келмей қалады екен жаңа. Қабыл алыңыздар. Сағынышым аңсар әнім, аңсағаным сенсің жаным. Мөлдірейді жанарларың, сен арманым, ағардағым. Өзіңде тағдырым, жан шуағым, көзіңнен көремін таң шырағын. Елігім, серігім бола білші, өмірде кездескен бал шынарым. Жанымда сен, таңымда сен, көңілдің көктемі бағымда сен. Білермісің, сүйермісің, сен менің сүйіктім мөлдірімсің. Таныстым өзіңмен, табыстым сөзіңмен, аңсаған аяулым ай. Нұр көріп көзіңнен, сағыныш сезіммен, сен ойлап ояндым ай. Сен ойлап сағынам, көрмесем жабығам, қайдасың ізгі арманым. Қасымнан табылшы, сен ойлап сағыншы, мөлдірім қызғалдағым. Өзіңде тағдырым, жан шуағым, көзіңнен көремін таң шырағын. Елігім, серігім. Осы музыкамен тұрамыз. Осы бүгін концерт бітсе үйдің іші тынышталатын шығар деген ойда тұрмын. Біз Мөлдір екеуміз 2002 жылы Астана қаласында таныстық. Жалпы енді елордамыз осы Астана болған қандай тамаша. Қаншама жастар Қазақстанның түкпір-түкпірінен келіп, өздеріне шаңырақ көтеріп, отбасы болып жатыр. Біз де солардың біріміз. Мөлдір ол кезде агротехникалық университетте оқиды. Мен енді Астанаға келіп отырған уақытым. Бірақ ауылдан келген ғой, түр қап-қара. Бірақ вкус күштенді. Көзім Мөлдірге түсіп тұр ғой. Сөйтіп Мөлдірдің қасына барып айттым енді. Ауылдан үйренген сөзіміз ғой енді. Мөлдір, мен сізді ұнап қалдым, жүрейік дедім ғой.
не керек, артынан 8 ай жүрдім. Қараған жоқ. Енді мөлдірге ренжімеймін енді. Ол кезде мөлдірге қарамақ түгіл, мен өзім айнаға қарап қорқам. Қой енді қашанғы жүрем, 8 ай болып, кетіп бара жатырғанды айтып келейін, іздеп қалар деп. Әдеби тілмен сөйлеп көрейін деп мөлдірдің алдына келдім. Мөлдір, сіздің жүрегіңіз мені қаламады. Түсінем. Сау болыңыз. Сүйгеніңмен бақытты бол деп қоям еще. Ол тілек па, қарғыс па түсінбедім. Жақсы мөлдір, қош бол деп бұрылдым да, ішімнен ойлап қоям, неге айттым? Ең 4 ай шыдағанда 1 жыл болатын еді ғой деп. Кетейін деп кете алмай тұр едім. Рахмет, әрқашан шаңырағымыздың жанымызда гүл болып жүретін аналар, арулар аман болыңыздар. Мөлдір, жұбайым, гастрольге шығайын деп жатырмын. Өзім енді осыдан 10 жыл бұрын гастрольдік бағдарламаға шығып бастағам. Сол кезде енді үйленген уақытымызда маған айтты, сенімен бірге гастрольге шығайыншы деді. Енді әйел адамның арманы ол, күйеуінің қасында жүру, бүйтіп жаңағыдай, қасында жүрсе мәз болып жүреді. Сосын енді біз еркектер, как всегда білесіңдер, әйтеуір бірдеңе іздеп тауып атамыз ғой, апармаудың амалы енді. Мен айттым, біздің жақта батыста жоқ, енді келін болып түскеннен кейін қасында ертіп жүру. Келін болып түстің ба, үйге отыр деп жаңа. Жоқ, мен сенімен бірге шығайыншы деп қоймады. Сосын ішімнен ойладым, мынаны енді бір үйге қалай отырғызып кетсем екен, бір 3 жылға отырғызып кетейін бе деп. Негізі сендер понятияларың күшті негізі ғой. Сөйтіп тұңғыш қызымыз әдемі дүнияға келді. Сөйтіп 3 жыл әдемімен үйде отырды. 3 жылдан кейін маған айтады, әдемі 3-ке толды ғой, енді гастрольге шығайыншы сенімен деді. Деген сол еді, 2-ші қыз дүнияға келді. Онымен отырды. 6 жыл болды үйде отырғаныма, сенімен енді бір шығайыншы деді. Сөйтіп отырғанда 3-ші қызымыз дүнияға келді. 9 жыл болды үйде отырғаныма, сенімен бір шығып қайтайыншы гастрольге деді. Сосын айттым, мен 3 қызды өмірге әкелдің ғой деп, ұл тауып берші дедім. Әйел адам алдына бір цель қояма. Айттым ғой, никогда задний ход жоқ, только вперед деп жаңа. Ұлды да тауып берді әйтеуір, Аллаға шүкір. Сөйтіп осы гастрольге